қосымша ауру бар науқастар өте ауыр ағымда өтеді. Яғни, ауыр жағдайда өтеді. Ауыр жағдайда өтеді. Ағымы өте жоғары болады. Және де олардың организміне, мысалы, иммунитетке байланысты науқастарда жаңа инфаркт, инсульт алған, қан қысымы жоғары науқастар, жаңа қант диабетімен ауыратын науқастар, жаңа сайтқа айтып кеткен өкпен созылмалы аурулары бар, және де тыныс алулары аурулары бар науқастар бауырда әсеруі мүмкін. Өйткені біздің ағзамыз толығымен бір тұтас ағзамыз ғой, бір жерімізге әсер еткеннен кейін ол міндетті түрде екінші ағзаға әсер береді. Ирадиация деді, екінші жағына да ауырсыну белгілер болуы мүмкін. Сол қалыпты науқасты мысалға айтып атады ғой, қазіргі таңда науқасты тек қана жаңағы коронавирус, пневмония емес, науқастың симптоматикалық жан жақты ауруларын да қалпына келтіріп отыру керек. Өйткені көп науқастар, мысалы, қан диабеті бар науқастарға мүлдем басқаша тактикасы мүлдем басқаша жүреді. Жаңағы сосын көп протоколдар бойынша, көп протоколдар шықты осы инфекцияға байланысты. Осы 10 шақты рет өзгертілді деді. 10 шақты рет өзгертілді протоколдар. Сол жерден жазылып тұрғандай, көп науқастарда жаңағы науқастар жатып қалатты, қан айналым жүйесі әлсіреп қалады. Қозғалыста болмай қалған. Мысалға айтады, кішкене жүрсем мен тік қалам, мысалға тамақ ішсем мен тік қалам. Ол міндетті түрде науқас жаңағы айтады ғой, движение да болу керек. Қозғалыста болу керек. Ол көп қозғалу керек, көп сұйықтық ішу керек. Көп сұйықтық ішкен сайын организмдағы жағымсыз әсерлерін бәрі шыға бастайды. Интоксикацион, дезинтоксикацион терапия сол үшін жүргізіледі. Ең бастысы сол мәселе.